Ассаламу алейкум, Аллах шүрті, армысыздар, ардақты ағайын. Семей телеарнасының эфирінде ақпаратта сазды сәлем семей бағдарламасын бастаймыз. Экран алдына жаңадан жайғасқан біздің көрермендеріміз болса, қымбатты көрермен, экранның қарай жақындап теледидардың дауысын шығарып, бүгінгі бағдарламамызды сіз болып, біз болып, көңілді деңгейде атқарайық. Армысыз көрермен, бүгінгі күндеріңізге толағай табыс пен сәттілік тілей отырып, таңғы ақпаратты сазды бағдарламамызды бастаймыз. 16 тамызға арналған атаулы күндерге тоқталып өтуді жөн көрдік. Яғни бүгін өздеріңіз білетіндей таңқурай тозабының мерекесі екен. Жыл сайын 16 тамыздан бері осы дайли ұйымы осы мерекені ойлап тапқан. Себебі бұл мереке елден бері Русте көпшілігі осы мерекені таңқурай мерекесі деп тойлайды екен. Сол күннен бастап таңқурай мерекесі өзінің өміршендігін жоғалтқан жоқ. Сонымен қоса жыл сайын 16 тамызда өздеріңіз білетіндей ақыштың ұлттық әуе десантының әскери күні аталып өтіледі. Бұл күні ақыштың әуе десанттары әскери мерекесін тойлаумен қоса 1940 жылы 16 тамыздан алғаш рет парашют пен секірген 48 еріктінің құрметіне де осы мереке аталып өтіледі екен. Сонымен қоса бүгін жалпы ақшта Мемфис қаласында әнші Элвис Преслинің құрметіне еске алу күні де аталып өтіледі. Яғни бұл әншіге деген құрметтің арқасында жанкүйерлерінің тойланатын еске алу күні ретінде есептеледі. Сонымен қоса бүгін тағы да бір ерекше мереке, яғни 1930 жылы алғаш рет дыбыстық мультфильмдер пайда болған күн екен. Жақсы. Я қымбатты көрермен, бүгінгі атаулы күндерге әріптесім тоқталып өтті. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі алғашқы сағатымыздан қозғалып отырған тақырыбымыз қайырымдылық, қадірлі іс тақырыбында әңгіме өрбітетін боламыз. Студияға жайғасқан біздің мейманымызбен таныс болыңыздар. Талшын Жаманқұлова, жастар ресурстық орталығының әдіскері және ерікті. Қош келдіңіз, Талшын ханым. Қош көрдік, қайырлы күн. Иә. Тамаша. Жалпы өзіңізді жастар ресурстық орталығында қызмет ететініңізді білеміз. Енді осы тұста биыл сіздерге 10 жыл толып отыр, осы атқарылған шаруаларға тоқталып өтсек. Енді 10 жылдағы жастар ресурстық орталығының жетістігі. Жақсы. Ең алдымен барлықтарыңызға қайырлы күн, шақырғандарыңызға өте үлкен рахмет. Жалпы мен қазір жастар ресурстық орталығында қызмет атқарып жүрмін. Бұл жердегі негізгі міндетім жаңағы жастармен жұмыс жасау және де өздеріңіз айтқандай ерікті ретінде ерікті жастардың басын алға сүйреу. Биыл біздің жастар ресурстық орталығының құрылғанына 10 жыл толып отыр. Осыған орай жыл көлемінде бірнеше шаралар атқарылып жатыр және де алдағы уақытта да атқарылу жоспарда бар. Мысалы, осы уақытқа дейін атқарған үлкен шараларымыз ол еңбекші жастар форумы, одан кейін студент жастар театры өткізілді. Күні кеше ғана жастар ұйымдары арасында футболдан шағын турнир өткізілді және де орталық алаңында, яғни Арбатта тегін лотерея ойындары ойнатылып, мерекелік концерттер өткізілді. Алдағы уақытқа да күз-қыс мезгілдеріне де жастар орталығының 10 жылдығын тойлау мақсатында жылдың соңына дейін алға қойып отырған жоспарларымыз өте көп. Бұның барлығы осы қаламыздағы жастардың басын біріктіру, оларға жақсы көтеріңкі көңіл күй сыйлау, олардың уақыттарын, бос уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында атқарылып жатқан іс-шараларымыз. Тамаша. Жалпы өзіміз айтып отыр, өздеріңіз айтып отырсыздар, енді 10 жыл толды, көлемді дүниелер жасалып отыр, енді осы тұста жалпы еріктілердің, жалпы өздеріңіз атқарып жүрсіздер, қызмет етіп жүрсіздер, еріктілердің қоғамдағы рөліне тоқталып өтсек бола ма? Әрине, қазіргі таңда еріктілердің қоғамдағы рөлі өте орасан зор. Жалпы ерікті деген сөзге анықтама беріп өткім келеді, себебі кейбіреулер ерікті дегенді білсе, кейбіреулер білмейді. Ерікті деген кім? Ерікті орыс тілінде айтқанда волонтер. Қазір көбі волонтер деген сөзбен таниды ғой ерікті дегенді. Қазақша баламасын білмей жатуы да мүмкін. Ерікті дегеніміз ақысыз түрде қоғамға өз үлесін қосатын тұлға деп айтуға болады. Олар не істейді? Қоғамда белгілі бір жастар ұйымдары арасында, жастар орталықтары арасында белгілі бір шаралар ұйымдастырып жатқан уақытта студент жастар өздерімен ерікті түрде
келіп, қолыштарын сұзады. Бұл енді қоғам егілігі үшін атқарылатын жұмыстар болып саналады. Яғни мерекелік шаралар болсын, спорттық шаралар болсын. Сонда уақыттарда еріктілеріміз ерікті түрде өздерінің көмектерін береді. Одан кейінгі уақыттарда еріктілер көбінде қайырымдылықпен айналысады. Сол арқылы да танысады ерікті дегендер. Біздің елімізде ерікті, яғни волонтерлардың қызметі дами бастағанына шамамен 5 жыл ғана уақыт болды. Ол басқа мемлекеттерде бұрын дамып қойған волонтерство. Біздің елімізде 5 жылға жуық қана уақыт болды. Алғаш еріктілік қызметтер көрсетіліп жатқаннан кейін еріктілердің қоғамдағы орнын насихаттау мақсатында, еріктілердің дәрежесін көтеру мақсатында Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев 2020 жылды еріктілер жылы деп санаған болатын. Сол жылдан кейін, сол жылдан бастап қанақ еріктілердің дәрежесі көтеріліп, қоғамда белгілі бір орын алып жатыр еріктілердің қызметі. Жақсы. Енді қазір жаңа оқу жылы да басталды, алыс емес. Осы бір айдан кейін оқу жылы басталады. Жалпы өңір-өңірлерден, облыс төңіректерінен студенттер келеді. Ерікті боламын деген студенттер үшін қандай жағдай жасалған? Жалпы не істеулеріне болады кіру үшін сіздерге? Аха. Біздің жастар орталығының негізгі міндеттері де осы. Осы қаламызға енді ғана келіп орналасып жатқан, жаңа өмірге қадам басқалы жатқан жас кішкентай студент іні сіңілдеріміз бар, бауырларымыз бар. Соларға үлгі өнеге ретінде жастар ресурстық орталығының қызметкерлері әртүрлі бағытта оқу орындарының студенттерімен жұмыс жасайды тығыз байланыста. Бізде жастар орталығында тек қана волонтер бағытта ғана қалып жүрген жоқ. Біз НЕТ санатындағы жастармен де мәдени жұмыстарда атқарылып жатады, еріктілік қызметтерде атқарылып жатады. Дебатерларымыз да бар, мысалы ораторлық қызметтер дамыған. Соған орай әр оқу орындарын аралап, айлық жоспарға қойып, апталық жоспарға қойып, күнде бір оқу орындарына барып, өзің қызметін бойынша айтар болсам, еріктілердің жұмысын, жалпы ерікті деген кім екенін насихаттаймыз студенттерге. Себебі ауылдан келген жас бала ол ерікті деген кім екенін білмеуі мүмкін. Кейбіреулер енді ауылда тұрса да кішкентайынан еріктілікпен айналысып жүрген, оқушы кезінен еріктілікпен айналысып жүрген жас сіңілдеріміз бен бауырларымыз да болуы мүмкін. Соларды алға қарай жетелеп, оларға қалаға енді ғана оқуға түскен уақыттарында бос уақыттарын тиімді пайдалану үшін, олардың бос уақыттарын жақсы жаққа қарай тиімді пайдалану үшін олармен түрлі жұмыстар атқаратын боламыз. Жақсы. Қымбатты көрермен, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі қозғап жатқан тақырыбымыз қайырымдылық, қадірлі іс. Студияда қонақта Талшын Жаманқұлова, жастар ресурстық орталығының әдіскері. Енді Талшын ханым, тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Осы жақын арада енді біздің Семей қаламыз орталық, бұл Абай облысының орталығы, енді осы 13 тамыз күні Абай күні аталып өтілген болатын. Осы күндерге орай сіздердің тараптарыңыздан қандай шаралар ұйымдастырылды Абай күніне орай? Аха. Абай күні ол біз үшін өте ерекше мерекелердің бірі. Себебі біз Абайдың жерінде тұрғаннан кейін, Абайдың елінде тұрғаннан кейін, қазақ десе Абай бірінші көзге елестейді, Абай десе Семей көзге елестейді. Сондықтан да Абай күнін шектен тыс қалдыру ол біз үшін дұрыс емес нәрсе болып саналады. Осы Абай күніне орай біздің қаламызда мәдениет басқармасының ұйымдастыруымен кавер шоу ұйымдастырылды. Бұл шоудың, бұл концерттің негізгі мақсаты ол Абай әндерін насихаттау, және де Абай әндерін жаңаша нұсқада шырқау болып саналады. Одан кейін біздің қаламыздағы әскери бөлімдерде басқа жақтан келген әскерлеріміз, яғни әскери борышын өтеп жатқан әскерлерімізге Абай музейіне барып, Абайды насихаттап, Абайды жаңаша танытып, Абай музейін, яғни бізде негізгі Абайдың туған жері ретінде, Абайдың өзі тұрған үй ретінде бізде Жидебай саналады ғой. Ал бізде Абай музейі Жидебайдың шағын көрінісі болып саналғандықтан, сол Абай музейіне барып, әскери қызметкерлермен, әскери борышын өтеп жатқан сарбаздармен
экскурсия жұмыстары ұйымдастырылды. Одан кейін жылда өткізілетін іс-шара ол Абай атамызға құрмет ретінде Абайдың ескерткіштеріне гүл шоқтары қойылды. Тамаша. Жалпы өздеріңіздің бастамаларыңызбен облысымызда көптеген жобалар жүзеге асырылып жатыр. Мысалы, Еңбекші жас, НИТ санатындағы жастармен жұмыс жасау секілді. Енді осы тұста осы жобалардың нәтижесі қандай болып жатыр? Ең алдымен Еңбекші жастар форумына сәйкес айта кететін болсам, бұл жерде бізде көп қызметкерлер бар, көп мекемелер бар біздің Семей қаласында. Олардың жұмыстары бірі еленіп жатса, бірі еленбей жатады. Мысалы, мен өзім сол уақытта ғана білдім, біздің қаламызда танк жасаумен айналысатын мекеме бар екендігін. Сол кезде ғана білдім. Одан кейін дәрігерлер, медицина қызметкерлеріне, былайда өзіміз ауырып, солардың көмектеріне зәру болған уақытта ғана түсініп жатамыз ғой олардың қадірлерін. Сол Еңбекші жастар форумында дәрігерлерімізге ерекше құрметтер көрсетілді. Олардың да жұмыстан бөлек уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында, жұмыстан кішкене көңілдерін аулау мақсатында әртүрлі спорттық жарыстар, семинар, тренингтер ұйымдастырылды. Одан кейін мен санатындағы жастар бойынша айтатын болсам, біздің қаламызда 5000-ға жуық мен санатындағы жастар бар. Оларға арнайы есеп жүргізілді, не себептен ол не санатындағы жас екендігіне 14 пен 35 жас аралығында жастар ғой қазір. Соларға не санатындағы жастарға арнайы жұмыстар жүргізілді. Жалпы не санатындағы жастар кім қазір көрермендер түсінбеуі мүмкін. Сондықтан да анықтама бере кетсем, не санатындағы жастар ол мектеп бітіргеннен кейін ешқайда жұмысқа орналаспаған, не болмаса ешқандай оқу орнында оқымаған, не болмаса оқу орнын оқып, диплом бойынша қызмет атқармаған адамдар не санатындағы жастар болып саналады. Не болмаса отбасылық жағдайына байланысты бала күтімімен отырған аналар не санатындағы жастар болып саналады. Не санатында жастарға арнайы бізде жиі өткізіліп отырады. Бос жұмыс орындар жәрмеңкесі. Одан кейін көшеде таратпа материалдарын тарату жұмыстары, аула-аралау жұмыстары жүргізіліп отырады. Соның нәтижесінде бірнеше жастарымыз қазір өздеріне жұмыс тауып, белгілі бір мекемеде жұмыс жасап жатыр. Одан кейінгі атқаратын нәрсе еріктілік бағыт бойынша Асыл мұра жобасы. Бұл енді біздің қаламыздағы өте былай мақтан айтатындай шаралардың бірі, себебі біздің қаламыздың ескерткіштер көп. Ол ненің ескерткіші, кімнің ескерткіші, ол не үшін тұрғаны белгісіз. Сол себептен де ескерткіштерге тазалық жұмыстары жүргізіліп, ескерткіштерге арнайы QR-код тақталары орнатылған. Сол QR-код арқылы арнайы Instagram парақшасына кіріп, мысалы, Әлихан Бөкейхан атамыздың ескерткіші болатын болса, жас балалар білмеуі мүмкін. Қасына барған кезде кішкентай тақташада QR-код тұрады. Сол QR-кодты ашып, Instagram желісінде жазылған Әлихан Бөкейхан атамыз туралы толық информация ала алады. Тамаша. Яғни қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Дәл қазір шағын үзіліс жасап, назарларыңызға білгенге маржан айдан ұсынғымыз келіп отыр. Сәл уақыттан кейін қайта оралатын боламыз. Приветствую всех, это рубрика «Интересно знать» и Тимирван Смогулов. Вселенная игры Minecraft существует уже более 10 лет, и за все это время накопилось довольно-таки много интересных фактов о популярной игре песочницы. Из года в год мы узнаем все больше и больше информации, и я думаю, вам будет явно интересно узнать несколько интересных фактов о Minecraft. Маркус Персон Ночь создал первую версию Minecraft всего за 6 дней. Разработка началась 10 мая 2009 года, а уже 16 мая появилась первая версия. Игрок путешествует по трехмерному миру, состоящему из кубических блоков. Он может свободно перестраивать его, создавая из блоков сложные сооружения. Это делает Minecraft похожим на конструктор Лего. Майнкрафт не ставит перед игроком какие-либо однозначные цели, но предлагает ему множество возможностей и занятий, например, исследование мира, создание разнообразных конструкций и предметов. В
Образовательная версия Minecraft Edu продается только школам. Физические лица купить ее не могут. Главная особенность в этом то, что учитель сам может создавать виртуальный мир, используя собственные методы ведения урока. При этом в игре нет сказочных персонажей и возможности вступать в битвы. В школах Швеции Майнкрафт является обязательной частью программы с 2013 года. В Австралии игру используют на уроках естествознания, в США для изучения истории, а в Северной Ирландии игровую платформу установили не только в средней школе, но и в библиотеке. Надеюсь, вы узнали немного больше об одной из самых популярных игр песочниц. Надеюсь, в наших школах скоро появятся предметы, которые будут изучаться с помощью Minecraft Edu. С вами был Тимирон и рубрика «Интересно знать». До новых встреч! Я қымбатты көрермен, біз сұхбатымызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Талшын ханым, енді осы тұста өзіңізді білеміз, жалпы көптеген қайырымдылық қорларын жалпы ұйымдастырып жүресіздер, қайырымдылық шараларын ұйымдастырып жүресіздер. Енді осы тұста қамқор атты қайырымдылық қорын ұйымдастырып жатсыздар. Енді осы жөнінде тоқталып өтсек, жалпы бұның мақсаты қандай, алдағы уақытта тағы да ұйымдастыру бола ма? Қамқор ол бізге волонтерствоның негізгі бір бөлігі болып саналады. Қамқор ол ұйым емес, волонтерствоның бір бөлігі. Бізге қазір қаламызда 20-дан астам оқу орны бар. Әр оқу орындарында кемде бір волонтерлік ұйымдар бар. Мысалы, мен 15 жасында мейірім волонтерлық, яғни қайырымдылық ұйымын аштым. Бізде негізгі мақсат ол тек қана қайырымдылықпен айналысу болды. Ал медициналық оқу орындарындағы ұйымдар, мысалы Ақниет деген волонтерлық ұйымдар, олар көбінде больницада жүріп, сол жерде волонтерлік қызмет атқарады. Ал қамқор ол бізде волонтерстан негізгі бір бөлігі болып саналады. Бұл бақытта көбінде қайырымдылықтың түрлерімен айналысады. Волонтерстан негізгі 12 түр бар ғой. Тұрын ішінде қамқорға тоқталатын болсақ, біз қамқор бақытты арқылы не істейміз? Көп балалы отбасыларға көмектесеміз, аз қамтылған отбасыларға, қарттар үйіндегі ата-апаларымызға көмек қолын созамыз, балалар үйіндегі жетім балаларға қол ұшын созамыз. Осы арада, осы бағыт бойынша осы уақытқа дейін бірнеше отбасыларға көмек көрсеттік, және де өзім ашқан мейірім қайырымдылық қоры арқылы біз 6 баланы шет мемлекетке жіберіп, еміне көмек көрсеттік. Ол балаларымыздың барлығы, Аллаға шүкір, жазылды, ем алып, қазір 4 баламыз елге аман-есен оралды. Бұның барлығы біздің 2 жылдағы көрсеткен нәтижеміз болып саналады. 2 жылдың ішінде 6 баланы шет мемлекетке жібердік. Бірнеше миллиондаған операция жасату керек болды ғой. Ең аз деген сумамыз 10 миллион болып саналды. Ең ұзағы бізде 47 миллион болды. Соның барлығына көмек көрсетіп, балалар шет мемлекетке жібердік. Ата-аналарының разылығын алып, балаларға жаңа өмір сыйладық. Бұл біз үшін өте үлкен жетістік болып саналады. Қуантарлық нәрселер балалардың ем алып жазылғаны. Ал жетімдер үйіндегі балаларды көбінде бізде бизнесмендер болсын, басқалар болсын, балалар үйіне барған кезде тек қана балаларға ойыншықтар апарып береді, оларды сыртқа шығармайды. Ал біз белгілі бір қаламыздағы кәсіпкерлердің арқасында олардан көмек сұрау арқылы балаларды ойын сауық орталықтарына апарып, сол жерде ойнаттық. Қарттар үйіндегі ата-апаларымызға барлығы концерттер ғана алып барса, біз оларға концерт алып барып, олармен сырласып, сөйлесу мақсатында шахмат ойнап, дойб ойнап, бильярд ойнап, солайынан көңіл көтеріп, олармен әңгімелесіп қайтамыз. Көп балалы отбасыларға азық түлікпен көмек көрсетумен қатар ата-аналарды жұмысқа орналасуға көмектесеміз. Себебі кейбір ата-аналар бар, әрдайым звандап, әрдайым көмек сұрап, баланы біреу үшін туғандай болады, енді артық айтсам да, үнемі елден көмек сұрап отырады. Ондай нәрсе дұрыс емес, себебі әркім қазір өзі үшін өмір сүру керек. Сол себептен де балық бермей қармақ бер дегенде бір рет барып жағдайын көріп, анализ жасап, балаларына көмек көрсетеміз. Кейін мен азық түлікпен көмек көрсетеміз, одан кейін ата-анасын жұмысқа орналастырамыз. Тамаша. Иә,
Матугурмен, талшын ханым, өзіңізге алғысымызды білдіреміз, уақытыңызды бөліп, арнайы арнамызға келіп сұхбат беріп жатқаныңыз үшін. Енді біздің көрермендеріміз үшін бір пайдалы сұхбат болды. Енді көрермендерімізге айтар таңғы тілегіңіз болса, мархабат. Барша қазақ еліне, Семей қаласының тұрғындарына, әр отбасыға тек қана береке, бірлік, шаттық, денсаулық тілеймін. Әрқашанда отбасыларыңыз аман болсын. Еліміз үшін, жеріміз үшін, отанымыз үшін еңбек ететін патриот ұл-қыздарымыз аман есен өсіп еліміз көркейе берсін. Тамаша. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін өте бір түрлі тақырыптарды қозғап жатырмыз. Енді атаулы күндерге тағы бір мәрте тоқталып өткім келіп отыр. Бүгін Таңқурай тосабы күні аталып өтіледі. Таңғы жайып мерекені 2015 жылы Дали ұйымы ойлап тапқан. Олар бұл күнді бекер таңдаған жоқ, себебі ежелгі Русьте көпшіліктің сүйікті жидегі таңқурайға арналған малинник мейрамы тойланған. Жыл сайын 16 тамызда ақшта ұлттық әуе десант әскері күні аталып өтеді. Бұл кәсіби мереке Америка Құрама Штаттарының әуе десант әскері және 1940 жылы 16 тамызда алғаш рет парашютпен секірген 48 еріктінің құрметіне бекітілген. Сонымен қатар бүгін ақштың Мемфис қаласында әнші музыкант Элвис Преслиді еске алу күні өтеді. Жыл сайын тамызда рок-н-ролл королінің өнеріне табынушылар Мемфиске Элвис Преслиді еске алу апталығына жиналады. Және де 1930 жылы тұңғыш рет дыбысы бар түрлі түсті мультфильм дүниеге келді бұл күні. Еріктілік бұл ақшалай сыйақылар талап етпестен көпшіліктің мүддесі үшін ерікті түрде жүзеге асырылатын өзара көмек пен өзін өзі қорғаудың дәстүрлі формалары. Яғымат көрермен, сонымен біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Біз тікелей эфирде қайырымдылық, қадірлі іс тақырыбында әңгіме өрбітіп жатырмыз. Студияға жайғасқан біздің мейманымызбен таныс болыңыздар. Алмас Айтмұқаш, Республика партиясы Абай облыстық филиалының төрағасы. Қош келдіңіз, Алмас Мырза. Қош көрдік. Өзіңіз көргенімізге қуаныштымыз. Енді Республика партиясы бұл жас партия, жаңа қадам басып келе жатыр. Жалпы қалай қадам басып келесіздер, осыған тоқталсақ, жаңа партияның алға қойып отырған мақсаттары қандай? Рахмет. Кез келген дүниеде өзі жаратылыста бірінші еңбектейді, одан кейін жүреді, одан кейін жүгіреді ғой. Дәл сол сияқты партия бір жылға жуық көлем болды құрылғанына, 8 айдың көлемі. Осы партияның алғашқы қадамдары қазір біздің жастардан құрылғаннан кейін, кәсіпкерлерден құрылғаннан кейін біздің осы бағытымыз көбінесе қоғамдағы өзекті мәселелерге, соның ішінде жастардың мәселелеріне, соның ішінде кәсіпкерлердің мәселелеріне бағытталып жатыр. Көріп отырсыздар, мәжілісте біздің 6 депутатымыз бар, мәжілісте біздің фракциямыз бар. Біздің осы депутаттарымыз лудоманияға қарсы, сонымен қатар мынау синтетикалық заттарға қарсы, сонымен қатар ауыл шаруашылық өнімдерін экспорттау және оны сапалы түрде шығару, сонымен қатар білім саласында әр қарай инклюзивті білім беру, сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі жандармен қалай жұмыс жүргіземіз, сол туралы бағытында заңға өзгерістер енгізу үстінде. Енді бұл жерде партияның жаңадан құрылғандағы жаңа айтқандай басты мақсаты елдің бір жағына шығысып, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығару. Өзіміздің партияның атауы да республика, бұл ортақ іс, ортақ мемлекет деген мағынаны білдіреді. Сондықтан да осы біздің еліміздегі ағайынның шынайы мынау мәселелерін көтеріп, қазір тас лақтырсаң мәселе, дегенмен де соның ішінде іріктеп алып, қазіргі таңда белсенді түрде жұмыс жасау керек мәселелерді қолға алып отырмыз. Енді партияның құрамында және айтқанындай кәсіпкерлер және жастар бар. Біз жаңадан құрылғаннан кейін жаңа адамдар, жаңа қадамдар деген өзіміздің ұранымыз бар. Сондықтан да осы бағытта тура жолдан айнымай жұмыс жасап келе жатырмыз деп мен ойлаймын. Сөзде түзел, тыңдаушы сенде түзел дейді. Сондықтан да әрбір айтқан сөзіміз ол біздің халыққа берген уәдеміз. Сондықтан да айтар ойды іркімей дұрыстап нақты істей алатын жұмыстарды ғана біз бірлесіп айтып отырмыз. Жақсы. Енді Алмас Мырза, сіз Абай облыстық филиалының төрағасы болғаннан кейін біздің өңірімізде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Партиямыздың өзіндік бағыттық өздерінің жобалары, акциялары бар. Енді шыны керек республикалық деңгейде әлі қалыптаса қоймаса да осы облыстық деңгейде өзіміз жоба жасап, өзіміз акциялар ұйымдастырып жатырмыз. Соның бірі міне ауыл тынысы деген жобасы. Ауыл тынысы жобасы осы Абай облысындағы барлық аудандарды қамтиды. Себебі осы сайлау кезінде, сайлау алды штаб кезінде осы барлық аудандарға бардық. Көп партияда бірге барды. Бірақ осы барғаннан кейін
халықпен кездескеннен кейін, осы сайлаудан өткеннен кейін, ары қарай не істейміз дегеннен кейін, осы ауыл тынысы жобасын қолға алдық, себебі ауылдағы, аудандағы біздің ағайынмен байланыста отыруымыз керек, себебі ол жақтың мәселелерін осы облыстық деңгейде, республикалық мәжіліс деңгейінде көтеру үшін осы ауыл тынысы жобасын қолға алдық, ауылдарда барып, мәселелерін тыңдап, шеше алатын мәселе болса, облыстық деңгейде шешуге тырысамыз. Ал егерде ол республикалық деңгейдегі мәселе болса, онда мәжіліске біз жолдаймыз. Сонымен қатар міне ұлттық құндылықтарды ары қарай насихаттау мақсатында шыны керек, бізде ауылды жерде ат жарысы, наурыздағы салт-дәстүрлер, сонымен қатар өзіміздің ұлттық өнеріміз кенжелеп бара жатыр. Сондықтан да осы бағытта біз мұра қазына деген үлкен жобаны алып шықтық. Мұра деген біздің жобамыз, акциямыз бұл мынау көбінесе еңбек адамдары дейікші, мысалға өзінің шеберлігімен домбыра жасайтын, өзінің жаңағы шеберлігінің арқасында құрақ көрпе тігіп қазіргі таңда үйінде сатып отырған қаншама әпкелеріміз бар. Осындай өнерлі жаңағы ұлттық мұрамызды насихаттап жүрген адамдарға біз көпшілікке насихаттап, оларға бір жағынан қолдау білдірсек деген ниеттеміз. Ал енді екінші қазына деген акциямыз, бұл біздің және өзі аты айтып тұрғандай салт-дәстүрімізді, өзіміздің мынау өнерімізді, мәдениетімізді көпшілікке насихаттап. Соның ішінде мынау ақындар айтысы, соның ішінде мысалға көкпар ойындары, соның ішінде асық ату ойыны да қарап тұрсаңыздар, кішкентай дүние болғанымен ол ертең біздің атадан бізге келе жатқан үлкен асыл қазынамыз. Осы мұраларды біз ары қарай насихаттай беруіміз керек деп ойлаймын. Енді міне алдағы уақытта бірінші қыркүйек білім күні, осы орайда білімді бала деген акцияны жасап шықтым, концепциясын. Енді білімді баланы акцияның басты мақсаты біздің мынау білімге ұмтылатын жандарға қолдау көрсету. Бірінші сыныпқа баратын, бастауыш сыныпқа баратын бүлдіршіндерімізге партияның атынан осы мынау оқу құралдары толы рюкзактарды табыстасақ па деген мақсатымыз бар. Тамаша. Жалпы өздеріңіздің түрлі жобаларды жүзеге асырып жатсыздар. Мысалы, алдағы өткен игілік деген шара, қайырымдылық шарасын ұйымдастырдыңыздар. Жалпы осы жобалардың алдағы уақытта жалғасы бола ма? Сол жөнінде. Әлбетте, енді игіліктің ерте кеші жоқ деп айтады ғой. Біз енді игілік деп жобаның атын алу себебіміз көбінесе мынау қайырымдылық шаралар деп айтамыз. Дегенмен де ол қайырымдылық деп адамдар түсінбеу керек. Ол біздің игілігіміз, адамға жасаған мейіріміз, адамға жасаған қамқорлығымыз болу керек деп ойлаймын. Сондықтан да көбінесе қайырымдылық акциялар, қайырымдылық жаңағы жобалар дей береміз, бірақ ол қайырымдылық деген алып жатқан адамның психологиясына басқалай әсер етуі мүмкін де. Бірақ біз тең дәрежеде қоғамда өмір сүргеннен кейін, адам болып келгеннен кейін бір бірімізге мейірімділік таныту, бір бірімізге қамқорлық таныту, бір бірімізге игілік таныту осы тек қана ол бір ғана іс шарамен шектелмеу керек. Ол күнделікті өмірде де бір бірімізге жылы сөз айтсақ та ол игілік. Сондықтан да игілік жобасы әр күнде әр адамға мейірім махаббатын беру деп мен ойлаймын. Тамаша. Жалпы өзіңіз айтып өттіңіз, бір шама жобаларды жүзеге асырып жатсыз. Мысалы, ауыл тынысы, қазына мұрасы атты түрлі жобалар жүзеге асырылып жатыр. Бүгінгі күні осы жобалардың нәтижесі қандай болып жатыр? Енді жаңағыны айтқанымдай, біз енді бастап жатырмыз. Жобамызды басталуы жаңа айтқандай адамның ішкі руханиятына бағытталған, адамның ішкі рухани байлығы өзегіне түспей, ешқандай бір жылдыраған сыртыңмен қоғамға жағып кетесің деп ойламаймын. Ұзаққа бармайсың, жаққан күннің өзі ұзаққа бармайсың. Сондықтан осы қоғамдағы адамдардың ішкі рухани байлығын түзеу үшін осы жобаларды енді бастап жатырмыз. Нәтижесі жаман емес. Жақын арада, енді алдағы уақытта осы облыстық деңгейде айтыс өткізсек пе деп отырмыз. Осы бірнеше күн бұрын 10 тамыз Абай күні қарсаңында онлайн "Әнді сүйсең менше сүй" атты онлайн Абай әндерінен байқау өткіздік. Енді бұның барлығы бірі көріп өткеннен, бірі қатысып жатты. Осы қатысып жатқан ағайынға көп алғысымды білдіремін, себебі осы руханиятты кенжелемей, ары қарай даму үшін осы Абай атамыздың әндерін тек бір күнде ғана шырқамай, ары қарай да шырқап жүрсе деген ниетпен ұйымдастырған едік. Сондықтан да бұл жобалар алдағы уақытта тағы нәтижесін береді деп ойлаймын, себебі 8 айдың ішінде бір нәтижелі жоба шықты деп айту өте қиын. Дегенмен де
был біздің бастамамыз өте сәтті жүзеге асырып жатыр деп айта аламын. Тамаша. Енді республика көлемінде индустрия жаңағы кездесулер, өздеріңіздің өзара іс-шаралар, жиындар жиі өткізіліп тұрады ма? Иә, себебі біз қазір жаңа айтқанымдай, жаңадан құрылғаннан кейін тәжірибе алмасу үстінде болуымыз керек. Мысалға бір оталғышты қоссаңыз, оның барлық механизмі қозғалады. Егер бір оталғыштың механизмі сынатын болса, ол қозғалтқыш жұмыс жасамайды. Сол сияқты партияда барлық филиалда бірдей белсенді жұмыс жасау керек. Сонда ғана бізде даму болады, бір-бірімізбен тәжірибе алмасу болады. Сондықтан да жаңа жобалар, жаңа айтқандай, мен айтып өткен жобалар, ол біздің Абай облысындағы жобалар. Ал басқа да аймақтарда дәл сондай жобалар бар. Ол жобалардың нәтижесіне сараптап, ары қарай қандай үлгілі ниетті жұмыстар жүзеге асырылады, осы бағытта егер халыққа пайдасын тигізетін болса, бір жағына шығысатын болса, міндетті түрде осы жобалармен тәжірибе алмасу арқылы ары қарай дамуға болады деп мен ойлаймын. Енді кез келген жерде жүйе болу керек, яғни жүйе болмаса ол хаосқа айналады. Сондықтан да біздің де партияның өзіндік сайлауалды бағдарламасы бар, өзінің жүйесі бар. Сондықтан да осы жүйемен елдің бір жағына шығысақ деген ниетте келдік. Жақсы. Тамаша. Жалпы өздеріңіз көбінесе жастармен, кәсіпкерлермен жұмыс жасайсыздар. Жалпы жұмыс жасағанда нені ескересіздер? Енді жаңа айтқандай, адами ресурс, анау Ұлыбританияның Маргарет Тэтчер айтқан ғой, бізде барлық табиғи байлық бар, біз адами байлық, яғни адами ресурсқа жұмыс жасауымыз керек. Дәл солай қарап отырсаңыз, біздің мемлекетте барлық табиғи байлық бар, бір нәрсені өндіруге мүмкіндігіміз бар, бірақ осы адами ресурсқа жұмыс жасауымыз керек деп ойлаймын. Сондықтан да партия 100 адамнан сапалы 10 адам, егер де елім деп тұрса, шынайы жерім деп тұрса, отаным деп тұрса, осы адамдармен ақ біз бірнеше істің басын қайыра аламыз деп ойлаймын. Сондықтан да партия адами ресурстарға баса мән береді. Жақсы. Қозғап жатқан тақырыбымыз қайырымдылық, қадірлі іс. Студияда қонақта Алмас Айтмұқаш, Республика партиясы Абай облыстық филиалының төрағасы. Алмас мырза, тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Енді Республика партиясы аса бір назар аударатын салалардың бірі бұл кәсіпкерлік. Жалпы біздің Семей қаламызда кәсіпкерліктің дамуы қандай деңгейде деп ойлайсыз? Енді Семей қаласында көріп отырмыз. Біз өзі ежелден 9 жолдың торабында орналасқан қаламыз ғой. Сондықтан да біздің халқымыз осы уақытқа дейін осы кәсіпкерліктің арқасында көптеген нәтижеге жетті. Бірақ Семей деген аттың өзін жоймай отқан. Әлбетте, сол кәсіпкерлік осы біздің Семей деген қаламызды ұстап тұрды десе де болады. Енді міне облыс болып орталыққа айналғаннан кейін кәсіпкерлікке үлкен қолдаулар болып жатыр, көріп отырсыздар. Соның ішінде қазір мынау 2.5% берілетін жастарға беріліп жатқан несиелер, қайтарымсыз гранттар, бұның барлығы осы қаланың кәсіпкерлігін дамытуға, ары қарай жандануына үлкен септігін тигізіп жатыр деп айта аламын. Енді қарап отырсаңыздар, кәсіпкерлер дегеніміз бұл өзінің жеке кәсібін, яғни халыққа пайдалы түрде, сапалы түрде тұтыну ғой. Ал соны сапалы түрде, сапалы затты халық өзінің келегіне, игілігіне жарату. Сондықтан да біздің кәсіпкерлік басқа қалалармен салыстырғанда негізінде бағасы сондай бір аспандап тұрған жоқ, не болмаса арзандап тұрған жоқ, орта деңгейде деп айта аламын. Сондықтан да біздің халыққа орта деңгейде біздің кәсіпкерлер қызмет көрсетіп жатыр деп айта аламын. Сондықтан да осы кәсіпкерлікті ары қарай дамыта беру керек, себебі экономикасы дамыған ел, экономикасы дамыған аймақ, ол сол жердің халқының әлеуеті де, сол жердің халқының жаңағы табыс көзі де жоғары болады. Сондықтан да кәсіпкерлерге мен сәттілік тілеймін, себебі өзінің жаңағы білімімен, өзінің тәжірибесімен, өзінің білігімен көтеріліп келе жатыр ғой кәсіпкерлік дегеніміз. Адамның өзінің қолынан кәсіп дегеннің өзі, өзің не айналыса аласың, соны ары қарай дамыту деген сөз. Сондықтан да өзінің кәсібін дөңгелетіп жатыр. Сондықтан да аймақта үлкен орасан мәнге ие деп айта аламын. Тамаша. Жалпы енді өздеріңіз жастармен көп жұмыс жасайсыздар. Енді осы тұста жастарды қолдау аясында қандай жобаларды жүзеге асырып жатсыздар? Міне тамаша, сөзіңізге тұздық болсын. Осы жақын арада ғана бізде партияның кезектен тыс үшінші съезі өтті. Съезде біз партияның, яғни Республика жастары қоғамдық бірлестігін құру туралы шешім қабылдадық. Сондықтан да жақын арада Абай облысында тағы да біздің партияның жанынан Республика жастары құрылады. Енді Республика жастарын, және өзіңіз айтқандай, қалай қолдаймыз? Біз жастарды мынау Шәкәрім атамыздың сөзімен айтсам болады, адамдық борышың халқыңа еңбек қыл, ақ жолдан айнымай,
арсақтап оны біл. Сондықтан да арлы жастарды, яғни еңбекқор жастарды да, әділетті жастарды, адал жастарды біз қолдап тәрбиелесек, ол жастар міндетті түрде қоғамға өзінің пайдасына келеді. Енді Абай атамыздың 18-ші қара сөзінде бар ғой, адам баласы адам баласынан немен озады дейді. Ақыл, ғылым, ар, мінез осы төрт нәрсемен ғана озады, одан басқа мен озу ол ақымақтық дейді. Сондықтан да осы жастарымызды ақылды, арлы, мінезді, білімді болуға шақырамыз. Осы бағытта жастарды қолдаймыз. Себебі осы төрт қасиетті меңгерген адам өзінің еліне шынайы және жанашыр болады деп айтамын. Тамаша. Жалпы осы алдағы партияның алдағы алға қойған жоспарларымен бөлісе кетсеңіз. Енді жоспар біреу. Елге еңбек ету, халыққа пайда тигізу. Сондықтан да қандай жобалар болсын, қандай акциялар болсын, не болмаса қандай заңға өзгерістер енгізуге талпыну, осы елдің бір шетіне шығысу. Сондықтан да іс-шаралармен ғана шектелмеу керек. Біз қазір іс-шараға көзіміз тойып кетті ғой. Біздің қазіргі деңгейіміз халықтың бір кішкентай болса да бір мәселесін шешуге талпыну. Сондықтан да қордаланып қалған мәселелер өте көп. Дегенмен оның шешімі бар. Әрбір бір есік жабылған сайын екінші есік ашылатыны ол біздің өзіміздің қоғамда көріп отырғанымызға байланысты. Сондықтан да кез келген жерде осы халықтың дұрыс есігін ашуға талпынды деп айтамын. Ауыл аймақтармен жұмыс қалай жүріп жатыр? Жаңа айтқанымдай ауыл тынысы деген жобамыз бар. Алдағы уақытта тек Ақсуат ауданында ғана біз бастадық. Енді басқа аудандарда алдағы уақытта міндетті түрде барамыз. Сондықтан да ауылдың тынысымен танысып ондағы мәселелер шешуге талпыну керек. Себебі ол айтылып қана қалмау керек, кездесіп қана қалмау керек. Іс-шарамен көбінесе барып фотоға түсіп қайтып кетті деген адамның пікірлерінде, ауылдағы тұрғындардың пікірлерінде естіп отырамыз. Сондықтан да шыны керек жол деген мәселе, мысалға қордаланып қалған мәселе, мынау көбінесе Ақсуат пен Семейдің ортасында, не болмаса Үржар мен Семейдің ортасында қаншама аудан жатыр. Сондықтан да осы аудандардың мәселелері барлық жолға кептіріледі. Ол кісілерге айтатынымыз, өзінің межелеген жоспары бар, өзінің белгіленген қаражаты бар. Сондықтан да біз уақыттан аса алмаймыз, оны тездете алмаймыз. Сондықтан да осы жасалатын жұмысқа тек бақылау жүргізе аламыз. Сондықтан да 2025-ке дейін осы жол бітеді деді ма? Значит, осы 2025 жылға дейін аралықтағы жасалған жұмыстарға бақылау жүргізу ол біздің міндетіміз деп ойлаймын. Сондықтан да ауылдың тынысы әрқашанда біздің қаперімізде, елмен бірге болу керек, ауылдағы ағайынның мәселесін көтеру керек. Себебі ауылда мектеп мәселесі, ауылдағы денсаулық сақтау мекемелерінің мәселесі ол ауылда халық үшін бірінші өзекті мәселе деп ойлаймын. Яғымбаты көрермен, дәл қазір назарларыңызға Білгенге Маржан Айдары сәл уақыттан кейін жалғастыратын боламыз. Салар де Уюни – крупнейший в мире солончак, Боливия. Салар де Уюни или соляная пустыня Уюни – это высохший водоем и крупнейший солончак в мире. Когда-то давно Салар де Уюни был неотъемлемой частью доисторического соляного озера, которое занимало большую часть юго-западной Боливии. После того, как водоем высох, он превратился в несколько небольших сезонных озер и солончаков. Непревзойденная красота и атмосфера этой соляной пустыни делают ее одной из самых впечатляющих природных достопримечательностей во всей Южной Америке. Кейнды – природная достопримечательность Казахстана. Оно было образовано в январе 1911 года после сильнейшего землетрясения, в результате которого произошел горный обвал, перегородивший реку, и долина наполнилась водой. Природная стихия создала невероятные ландшафты ущелья Чон-Урикты. Торчащие из поверхности озера верхушки елей напоминают безжизненные пространства выжженных земель. Но под бирюзового цвета водой можно обнаружить прекрасно сохранившиеся ветки и иголки. Затонувшие деревья составляют лишь часть живописного пейзажа Тяньшаня. В переводе с казахского Кейнды буквально изобилующий березами. Мощные скалистые вершины и бирюзовые рощи будто бы образуют природные ворота в неизведанные горные пространства. Озеро Утренней Славы, национальный парк Йеллоустон США. Это небольшое горячее озеро имеет глубину порядка 2000 метров. Кроме того, оно меняет свой цвет от темно-фиолетового до бледно-бирюзового, а иногда становится зеленым. Поведение озера тоже постоянно меняется. То оно спокойное, то бурлит или даже взрывается, как гейзер. Элизабет МакГоун заметила сходство озера с цветком Утренней Славы, удивительно ярко-голубым цветком причудливо скрученной формы. Если приглядеться, то озеро действительно похоже на этот цветок.
Я қымбат көрермен, біз сұхбатымызды шалғастырамыз. Өздеріңіз білетінде, біздің екінші сағатымыздың тақырыбы қайырымдық қадірлі іс тақырыбында ой өрбітіп отырмыз. Біздің студиямызда қонақта Алмас Айтмұқаш, Республика партиясының Абай облыстық филиалының төрағасы. Енді осы тұста өзіңізге алғыс білдіреміз, біздің студиямызға келіп, арнайы уақыт тауып, келгеніңізге алғыс білдіреміз, еңбегіңізге жеміс тілейміз, алдағы уақытта алға қойған мақсаттарын жүзеге аса берсін, игілікті шараларыңыз өз кезегінде жақсы нәтижелермен көріне берсін дегіміз келеді. Енді осы тұста өзіңізден Абай жұртшылығына арнаған таңғы тілек лебізіңіз болса, мархабат. Рахмет, сіздерге көп рахмет, себебі осы тікелей эфир арқылы халыққа бір жасалып жатқан жұмысты есеп беру үшін емес, осындай жобалардың бар екендігін жеткізу мақсатында келіп отырмыз. Сондықтан да шәкәрім адамның мынау бір сөзімен тілек-тілегім келеді. Ынсап, адал еңбек, әділетті қоғам, адал тату дос. Сондықтан да осы қасиеттердің барлығы адамның жан дүниесіне үлкен шипа. Сондықтан да алдағы уақытта барлықтарыңыз ынсапты болыңыздар, әділетті болыңыздар, адал еңбекпен мал таппақ керек. Сондықтан да отбасыларыңыз амандық, әрқашанда жеңісті күндерде жүздесек деген тамаша.